Достар, мен ән шығармын айтып жіберейік. Так. Анашым, ең алғашқы махаббатым, жүре бер көз жүрегін анамының. Анадан қымбат жан жоқ өмірде, ана тек бізді қолдап жүретін. Анашым, ең алғашқы махаббатым, жүрекке толы жанға жақсы көреді. Анашымнан жақын адам жоқ әкенің. Анашым, өмір жүзің көп болсын, біздің жанымызда ортақ күлсің. Анашым, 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 ең алғашқы махаббатың, өзіңнен ең алғашқы махаббатым. Анашым, ең алғашқы көрген адам, жақынымыз. Ананды сыйлаңдар, ол біздің ең алғашқы көрген анамыз. Ана деген өмірде бір рет, ананы құрметтеңдер. Анамыз жүзге толсын жүз жасы, анашым мықты болсын өмір бақи. Ешқайда кетпесің, ойнам. Анашым, ең алғашқы махаббатым, сен үшін бәрін жасаймын махаббатым, сені күтіп жүрген өмірім. Анашым, анашым. Сендер де осы өлеңге бек сұрағансыңдар ма, жауап қайтарасыңдар. Мына жерде бір жауап тұрады, соны қайтарасыңдар. Қалай өлең? Ұнады ма? Кім әке туралы не жазбайсың деп жазыңдар, просто лайк басыңдар. Әде, әке туралы да 1 секундта кейін жазам. Достар, мен сендерді өте қатты жақсы көремін, себебі менің достарым жоқ. Ешкім мені қолдамайды, ешкім маған лайк баспайды. Мен түсінбейсіңдер сендермен. Я стараюсь вам, я просто стараюсь. Мен сендерге қиналам видео түсіруге. Сендер бұны бағаламайсыңдар. Вы это не лайкайте меня. Я стараюсь. Сендер мені лайк баспайсыңдар. Бірақ мен еңбектенемін. Мен әке туралы келесі 1 секундта жазамын. Подписка басып кетіңдер. Подписка нажмите.